Егерде мен бай болсам. Жагдиша, бізге бір 4 піл керек болды ғой. Сүндет тойға, иә. Жылқымен шығады ғой. Жылқының астынан көтеріп тұратын 4 піл ше. Биг ресторан әуем ғой. Әні мына теңізді бар ғой. Сәл бер қарай тарттырасыңдар ғой. Бүйтіп қараған кезде дұрыс көрінбей тұрмаған ше. Трактормен қазасыңдар ма? Олай істей алмаймыз ғой. Істемейсіңдер ма? Ойда организатор бір ұйымдастырып. Істейміз. Әбетке не бар әбетке? Ой, пияз-миязды қоя тұршы. Бетші сен кенгурудың қалтасына майда жыланның жұмыртқаларын араластырып қуырып алып берші. Енді заряд өліп болды. Зарядчик бар ма? Жоқ, ұмытып кетіппіз оны. Тастай сал. Сатып алып келіңдерші новый MacBook заряд барын. Сурмада бар ма или тағы 2-3 ноутбук бар еді ғой? Шакира қақта қазір? Ой, Испанияда шығар. Ол қазір қартайып болды ғой. Кемпір болды ғой. Шақырыңдаршы сонда келіп астыған кемпір. Лөкка деп жіберсе. Пике жібермейді ғой. Пикесімен бірге Аға тоқташы, сигін кеп тұр қаттағы. Ағай, құмаш қазір тоқтайды түсесің ғой. Жүре беріңіз аға. просто қысылып тұрмын қазір. Не болды, шыдасайшы айналайын. Бір-екі сағат шыдасаң да болады ғой, әсіге. Құдай шыдашы ма? Аға тоқташы, пожалуйста. Аға. Тоқтама деп жатыр едіңдер ғой? Енді бір қазақ сүйсе бәрі сүйеді ғой. Статистикалық мәліметтер бойынша жолда тоқтап сиетін балдар азайып бара жатыр. Соларды құрметтейік. Брат, көрпеңді бере тұршы ма? Қумаш шамыл өтіп қой. Басқа көрпе әкеп берем ар жақтан. Өтіш, ана суық ше, просто жаурап жатыр. Керек емес бұл. Тоңып жатам, көтім тырсып қалды. Бес ашып берем. Ашам қазір. Берсе ашып. Ашып беш. Болды, ашып берем. Көтім тырсып қалды, бар краннан су ішсей. Брат, Wi-Fi қош, такси шақырылайын. Менде мегабайт азған таяқ өзі. Брат, қолсызды кішкене. Давай. Керек емес болды. Көтім тырсып қалды. Жаяу барамын. Қосам ғой, айтасың. Жоқ, керек емес. Жаяу ақ барайын. Қалғыр. Несі тұз қосасың ба өзі? Е? Не бұнда дәм жоқ. Болды, жеміш брат. Көтім тырсып қалды. Жоқ, оны айтып жатырмын. Бар, нан мен майонез жей бар. Торговый центрға бар келді. Базарға барайық. Бар, торговыйға барайық. Базар арзан ғой. Вот, бармен. Көтім тырысты да қалды. Үйде отырам Free Fire ойнап. Как раз қазір Free Fire'да саперский отряд деген шыққан 5-5 ойнауға болады, және CSGO-дағыдай бомбаларды ажырап тастауға болады. Достарыммен ойнаймын да, смекаланды қолданып, командамен жеңіске жетемін ғой мен. А сен базарға құрып. Класстағы Арман неғып үйленбей жүр? 98 қойды десе. Гей ғой, білесің бе? Негізі сондай бірдеңесі бар, е? Балдардың көтінен ұрып жүретін еді ғой? Сондай бір нәрсесі бар ма? Армияға кетті, бір жылдан келді, қызы үйленіп кеткен, прикинь. Қош? Берік, е, содан кейін үйленген жоқ қой. Шама не? Айдосқа үйленбейсің ба десе, бірінші машина алып алайын, үй алып алайын, сосын үйленемін деді, білесің бе? Қазір жүр енді. Не қатын жоқ, не машина жоқ, не үй жоқ. Қашан үйленесің? Үй алып алайын да, машина. Серік неғып үйленбей жүр? Брат, оны біреу дуалап алған, білесің бе? Қойш? Алдын бір үлкен қатынмен сөйлесіп жүреді ғой, сол дуалап алды, оны жыбай. Ешқандай қыз жақсы көрмей қалған ғой. Ол Сәбит неге үйленбей жүр? Сәбит, білмейсің бе? Не болды? Военкоматқа да алмай қойды ғой. Не үшін? Ашуым тұрмайды ғой. А? Ашуым тұрмайды. Брат, 5 сағатын тағып көріш, брат. Қош үй? Бересеш? Мә. Болды, керек емес. Көтім тырысып қалды. Күнге қарап, құмнан құм сағат жасап алып, өзім уақыт қарап жүрем. Қарным ашып тұр, мен магазиннен барып бір нәрсе алып келдім. Анда бірден алсайшы, әді? Артық ақшам жоқ, мен 200 жақтан бар, сэндвич алайын ба? Керек емес болды. Көтім тырысып қалды, аштан аш жүрем. Как раз бір күн қарызым бар еді, орада, соны ұстаймын. Класстастарды үйге шақырып отырмын, саған айтуды ұмытып кеттім ғой, үйге келмей. Бармаймын ба? Неғып айтпа? Көтім тырысып қалды. Ұмытып кеттім деп тұрмын ғой. Класстасың емеспін мен, 9-сыда оқығанмын. Ондай жоқ қой, ондай 9-сы. Бар сондай. Кеше достарымызбен қазір жиналып Қапшағайға барамыз ғой. Суға шомылдыңдар ғой. Бір тыңдашы, брат, айтып тастайды. Сөйтіп магазинге кіріп анау-мынау шашлык алдыңдар ғой. Тыңдашы, айтайшы, е. Сөйтіп Қапшағайға барып шешіп, мен суға кірейін деп жатсам. Аяғың дұрыс қалды ғой.
Жо, бля, көтін тырысып қалды бұл. Айтпаймын бұл. Айтса енді. Өзің әрі қарай угадать етіп. Ағам Motorola дейтін телефон сатып алады ғой. Алдындағы телефон ше. Siemens дейтін ба, оның ішінде ана стройкс дейтін ойын бар еді ғой. Сол стройка тоқтатты, Siemensмен қосып сатып жіберді ғой. Бейбіт қорған деген ән хит болып жатыр екен ғой. Яна шоқ қыздар деген айырып жатыр ғой. Бүкіл жерде қосылып тұр ғой. Кеше мамамен базарға барамын ғой. Андай 3 түрлі ручка алып береді ғой. Қычық дейтін ше. Калькуляторы бар, сағат алып береді ғой. Ше. Өшіргіш алып береді. Бір жағы көк, бір жағы сарыда. Біреу қалам, біреу ручка өшіреді ғой. Қымбат шықты ше. Кеше шіркін лайф көрдің бе? Маржан Арапбаева шашын тықырлап алып тастады. Потолок па? Көрдің ғой, Алтынбек Тәшінбек мен алдыртпаймын, маған бәрібір деп алдыртсын деп отырды. Осы қысқа ше бір уги алатын ше, мына шалбар маған салып қойып жүретін ше. Кеше папа 500 теңге берді, 300 теңгесіне кеди алдым, андай ақ кеди. 1000 теңгесіне Рональдиньоның формасын сатып алғансың ғой. Папаң 500 ақ теңге береді ғой. Жоқ, өзім бутылка өткізіп, жинап жүрген ақшам баттым, соны алдым ғой.